Бизнесменнің мышлениясы мен жұмыскердің мышлениясы вообще екі бөлек нәрсе, достар. Сондықтан көптеген бизнесмендер ойламасын, что қазір мен бизнес ашсам жұмысшыларынан қорқып жүреді, мені алып көшіріп алып кете ма, болмаса кейбір жауапкершіліктер жұмысшыларын артпайды. Сөйтеді да белка в колесе азынан кешке шейін өзі жұмысында жүреді, ешкімге айтпайды, өзі азынан кешке жұмыс жасайды, сөйтеді да өспейді, болмаса дамымайды. Неге? Өйткені ол кейбір жұмыстарды жұмысшыларына беріп тапсырмаған. Олардың убеждениясы бойынша олар ойлайды, қазір мен білетін нәрселерімді жұмысшыларыма айтатын болсам, олар үйреніп өздері бөлек ашып кетеді дейді. Оның бәрі өтірік. Жұмысшының мышлениясы бөлек. Ол егер бизнес ашып кететін болса, ол саған келіп жұмыс жасамайды да, сені күтіп жүрмейді ол. Ол тұрады да давно өзі бизнес ашып, өзі тірлік істеп сөйтіп кете береді дейді. Бизнесмен деген ол андай, алысты көре алады. Так, битсем мынандай болады. Болмаса, концерт түнделе я вижу свет дейді ғой. Сөйтіп айта алады. Ал жұмысшылар ондай емес. Жұмысшыларға анау туннельдің ар жағынан светті көріп тұрмын, таудың артында бірдеңе біліп тұрмын деген керек емес. Оған стабильность керек. Ай сайын айлығын алып отыратын. Айлығы кеп тұрса, уақытылы беріп отырылса, ешқандай жаңағыдай риск алмаса болды. Ал бизнесмен ол всегда рискке барады. Ол біледі. Ол рисковый ете алады. Ақшасымен де, уақытымен де. Ал жұмыскерге риск вообще керек емес. Оған тұрақты күнделікті 8 сағат жұмысын жасады. Айдың соңында нақты алатын сумасын біледі ол, зарплатасын. Болды. Ешқандай рискке барғысы келмейді. Сенге жұмысшыларға айтып көр, менің бизнесім жүрсе ақша аласың, бизнесім жүрмесе ақша алмайсыңдар. Менімен бірге жұмыс жасауға дайынсыңдар ма деп айтып көрші, ешкім сенімен жұмыс жасамайды. Түсініп тұрсыңдар ма? Сондықтан кейбір жауапкершіліктерді, кейбір мәселелерді жұмысшыларға беруді үйрену керекпіз. Өйткені оларға беріп үйренбейтін болсақ, біз ешқашан дұрыс демала алмаймыз, ешқашан біз стратегияны ойлай алмаймыз, ешқашан компанияны үлкен дәрежеге жеткізуге уақытымыз жетпейді. Сондықтан бизнесменге мен айтар советім, оның жұмысы бір определенный жұмыс болу керек. Ол бірінші қандай? Ол жұмысы стратегиямен айналысу керек. Ол ана кеменің ең үстіне шығып алып, Титаник кеме дейді, Титаниктің ең үстіне шығып қарап отырса, ол алда келе жатқан айсбергті біледі. Так, команда мыняққа бұрыламыз деп айту керек. Егер ол ана жұмысшылар сияқты кеменің астында жүре беретін болса, ішінде ол айсберг көрмейді. Сосын бір күн айсбергті ұрған кезде банкрот болады, мамалайды. Сондықтан мен всегда айтам, оның жұмысы стратегия болу керек, ол жаңалықтар қарап отыру керек, ол мықты адамдармен кездесіп отыру керек и жаңағы алда келетін мәселелерді біліп отыру керек. И соған әрекет жасап отыру керек. Сосын қалай компанияны дамытам, соны ақылдасу керек, соны жазу керек, ойлану керек, соны істеу керек. Екінші нәрсе не нәрсе? Екінші нәрсе кәсіпкердің істеу керек нәрсесі ол командаға мықты адамдарды іздеу. Оны категориядағы адамдар дейді. Олар берген жұмысыңды 95%-ке шейін успешно жасап шығарады. Сен қазір 10 емес 3 адамды жұмысқа алатын болсаң, ол сенің уақытыңды алады, ақшаңды алады, нервің кетеді и ол жұмыс дамымайды. Соответственно, сенің жұмысың мықты бір адамды алсаң, ол 3 адам жұмыс жасай алады және ол нәтиже көрсете алады. Сондықтан сенің жұмысың найым дейді ғой. Жұмысқа адамды алу тікелей сенің жұмысың болу керек. Ол үшін онда сенің техникасы бар. Қалай адамды алу керек, қалай дұрыс оқи алу керек, не нәрсе көңіл бөлу керек. Өйткені ол техникалар білмесең, әрқайсысы сені ұйықтатып жүре береді. Так, одан кейінгі нәрсе не деп ойлайсыңдар? Үшінші, ол инвесторлар тарту. Көп бизнесмендер инвестормен жұмыс жасағысы келмейді, қорқады и, соответственно, тез өспейді. Инвестормен жұмыс жасаған кезде сенде үлкен сумма болады, товарыңды арзанға ала аласың, мықты команда құра аласың, және сататын товардың бағасы арзан болады. Жылдар бойы жинайтын капиталды инвестор арқылы сен бизнесіңді тез дамытасың и үлкен уровеньге шығарасың. Инвестормен сөйлесу ол чисто сенің жұмысың болу керек. Егер осы нәрселерге көңіл бөлетін болсаң, ол кезде үлкен жетістікке жетесің. Әрине бұл жерде мықты команда құру керексің, и сол мықты командадағы адамдар сені бизнесіңді өсіру керек. Ал егер сен әркімге тығып, әркімге айтпайтын болсаң, істеп жатқан ісің бөліспейтін болсаң, жауапкершілік артпайтын болсаң командаңа, ол кезде сен ешқайда шыға алмайсың, байланып отырасың, суббота воскресеньеде байланып отырасың, болмаса ауырып қалсаң, бизнесің артқа кетеді, немесе құлайды. Ал ондай нәрсе болмау үшін қорықпау керек, жұмысшыларға жауапкершілік арттырту керек, беру керек. Одан кейін тек қана сен определенный нәрсені істеу керексің, ал ана күнделікті қайталанатын жұмыстарды басқа біреулерге беру керек, который сенен жақсы істейтін адамдарға.